әңгімелер жинағы каналына қош келдіңіздер жүз мың оқырманға жету үшін төмендегі подписация деген бөлімді басуды ұмытпаңыздар шолпан дүниеге келгенде қырқынан шықпай жатып соғыс басталды жаман хабар келісімен ауылдың боз балыларын майдан қалды. қалды арасында жапсаш келіншегімен жаңа туған шаранасын жасыл қайған шарасыз ата анасын қалдырып әкесі жомартта кете барды емізулі баласына қарамай анасы жамалды колхоздың қара жұмысына салды жұдырықтай бала әжесінің шандырын сорып ешкінің сүтімен өсті ауылда еңбекке жарайтын қайраты бар жан қалмаған атасы да шөп шапысқа алып кетті қолында құртақандай бала болған соң әжесі үйде қалды әйтсе де басқа елдерге қосып егін басына айдайтын еді біркәдір бейбіш кемпір белі бүкіліп жүріп шолпанды арқасына байлап тастамайтын күні бойы тіршілікпен жүріп кеш бата пілте шамның жарғымен жүн үйретін. майдандағы боздақтарға жылы киім тоқып ортаққа қосатын жомарт жаныма да шешесі тоқып жібергені біреуі киір деп жылы әдемі етіп тоқып шығаруға тырысатын ұлы отан соғысының ең қан қақсап жылдары деп бағаланған 1943 жылы жомарттан қағаз келді қараусыз қариялар қайғыдан қан құсты жиырмадан енді асқан жамал сұлу баласын бауырына басып түндерде зар жылады кішкентай шолпан күнбағыс сияқты күндіз шал мен кемпірдің жанынан шықпай көңілдерін аулайды кешке қарай жұмыстан сиретіліп келген анасының қойнына қашып бауырын жылтады. соғыс аяқталып ел жеңістің шаттығына жүргенде бұл шаңырақ қуана алмады тек елге тыныштық орнады деген көңілге медет болғаны ғана әулеттің жалғасы қара шаңырақтың иесі жомарт оралмады сүйегі қай жерде қалғаны да белгісіз жомарт сүйген жамал сұлу баяғы өзі келген арғы беттегі төркініне бір майтангерге күйеуге қашып кетті қарияларға серік болсын деп шолпанды қалдырды алтыға шығып есі кіріп қалған тостаған көз бала анасын іздеп біраз жылады ұлдың қайғысына келіннің күйігі қосылып ақсақал сол қыстан шықпады ауылдың бас жағындағы қорымға қойылды шолпан кимешегінің астына кіріп отырып жанын жылататын әжесімен суық үйде қысты шығарды күзде мектепке барды хадиша нұрлан қызынан дәріс алып жүрді үйге келе үйренгенін әжесіне тақылдатып қайталап шығатын менің жарығым оқығыш болады деп мақтанып жүретін кейуана желтоқсанның ызғарында су тасып жүріп жығылып жамбасын сындырып алды төсек тартып ұзақ жатты көрші көлем түйтімдей қыз бен сал кемпірді аяп отын суларын қарасып тұрды жерге көк шыға асыл әжесінен айрылып қала берді ең соңғы сағатында жанына шақырып алды да жалғыздан қалған жалғыз жапырағым ай деді даусы дірілдеп мені қойшы атаңның жанына барып төбешік болып жатам әкең қайда қалғаның бір алла біледі анаң анау өз тіршілігін деп тау асып кетті сен сорлайтын болдың ау тұлдыр жетім қалып зарын кешетін болдың ау деп жылап жіберді екі бұрым етіп қойған шашын селт көзі бақырайып тұрған шолпан әжесі жылаған соң қосыла жылап кетті әже сен ата мақсап өлесің бе деді иә өзекті жанға бір өлім өлетініме қараң қалып жалғыз жапырақ қараусыз қалғаныңа күйінем ғой амалым нешік енді сені біреуге табыстайын күлдарқан деп жан жағына қарады оң жағында отырған келіншек иә абысын мен мұндамын деді сен шырағым маған Хадишан шақырып берші деді хадиша қызы, шолпанның ұстазы ауырып жатқан ана шақырды деген соң ба жылдам жетіп келді төсекте басын көтеріп өзін күтіп жатқан қарияның қолынан ұстап екі алақанының ортасына салып тұрып апа қалайсыз дейді менің жағдайым осылай болып қалды қаден айналайын деді мұғалімді әкесі еркелетіп қойған есімін атап хадиша қызын қаден дегеннен соғыстан оралмаған әкесі есіне түсіп жүрегі дір етті жанарына жас айналды қаден саған мына басты, аманатта аманаттағалы шақырдым алдағы жазда сегізге толады бізде тапсыратындай жамағат жоқ әкесі соғыстан келмеді шешесі жас емес пе өз тұрмысын құрып кетті тұлдыр жетім қалды сен сауаттысың ғой ізденіп осы баланы өкіметке тапсыр далада қаңғып қалмасын өкімет өлтірмес қайтейін іш бауырым өртеніп қимай қимай кетіп барам осы аманатым мойныңа жүк шырағым деп амалсыз аманаттап тапсырды ей жомартым сен болсаң мына шаңырақтың шамы жанып тұрмас па құдайым ау шолпаныма назарыңды сал деп дауыс сала жылады маңдайында отырған көршілер де сыңсып алып жөнелді бір кезде әбдірейім деген ақсақал қайнысы Бибіш сабырға кел шолпанжанды қорқытасың деп ескерту жасады әже дәу апа деп жүрегін кемпірдің бибі деген әдем есі барын ауыздастары бүгін білді шолпантай деп әжесі бәр күшін жинап бер кел отырыңдар шолпанды әжесіне жақындатып кемпір кемсең кемсеңдеп әкеңнің аты жомарт анаңның аты жамал арғы бетте саты деген жерге күйеуге тиді атаңның аты ақберген менің атым бейбіқан ұмытпа сен албан деген елдің қызысың ауылдың аты тоғыз бұлақ деп қатты қатты қайта қайта айтты ұмытпа сен өкіметке өткізбесе бар жылай бермей оқу оқы деп жатып қақалып шашалып кетті басында отырған ақсақал иманды шақырыңдар дем салсын деді қорқып кеткен шолпан әжесінің үстіне жатып алып әже әже өлме дей берді әжесін жерлеп келген соң хадиша апай киімдерін жинап өз үйіне алып кетті сол үйде жүріп бірінші сыныпты бітірді жазғы демалыста хадиша апай подгорныйға апарып балалар үйіне орналастырды одан көп замай жердегілер шолпанды алматыға ауыстырды шолпан әжесінің айтқандарын сағынғанда есіне алып ішінен дұғадай қайталап жүретін жетімдіктің сарын шегіп жүріп мектепті аяқтады Толдыр жетім деген құжаттарда көмектесіп сол жылы қазақ педагогикалық институтының физика математика факультетіне оқуға түсті әжесінің жылай бермей оқу оқы деген аманатын орындауға бар күшін салып жүрді өскенде қаден тәтең сияқты мұғалім боласың әдемі көйлек киіп шашыңды төбеңе түйіп қолыңа сөмке ұстап сағат тағып балалардың алдында дәріс үйретіп тұрасың елдегі жомарттың қызы жақсы мұғалім екен дегіз сен жақсы болсаң шешеңді тауып аларсың ол да есін жиса сені ой жамалым балалы шағалы болып бізді ұмытты ма, кім білсін деп жылап талып та жарықтық кеткен еді шолпанның балалық шақ дегені сағына есіне алатыны тек әжесі әжесімен өткен ауылы әжесінің тапсырмасы бойынша оқуда өші кеткендей оқыды 5-ші курста оқып жүргенде студенттердің ғылыми конференциясында сөз сөйледі үздік студент бірден көзге түсті қазақстан әйелдері деген республикалық журналдың бас редакторы сол апай келіп арнайы шақыртып танысты бір тілшісі сұхбат алды суретке түсірді бір екі айдан кейін журналдың мұхабасында қолына кітап ұстап күліп тұрған шолпан жомартқызы ақберденовтың суреті жарқ етіп шыға келді ботакөз қолаң шаш сұңғақ бойлы аруға сүйсінбеген оқырман жоқ шығар журналдың ортасындағы сұхбатты оқып жылап алғандары қаншама атасы мен әжесінің ауылынан іздеп келгендер болды сен біздің ауылдансың сенімен аталаспыз әке шешеңді біздің ата анамыз көрген деп сол жерлестермен кейін достасып араласып кетті сол қазақстан әйелдерінің арқасында анасы жамалды тапты шындығында анасы шолпанды тапты ол кездері газет журналға жазылу науқаны ерекше жүретін кеңседегі қызметкерлерден жаяулаған шопанға дейін газет журналды жасылып шынында сыртындағы жазып колхоздың бухгалтері ақшасын ұстап қалатын соның арқасында екінші де мальшы да мұғалім де, де дәрігер де бір адамдай аудандық облыстық және республикалық мерзімді баспасөзді алып оқып бір бірмен ой бөлісіп жүретін жамалдың күйеуі шал көтете жүріп қазақстан әйелдерінің шолпанды танып қалды өте таныс бейне астындағы жазуы ақбергенова шолпан қаспидің бесінші круз студенті жамалдың шолпаным ай ақберген атам мен бибі апам ай деп еске алып еңірегенде етегі толғанын талай көрген түрі де жамалдың жас кезіне ұқсап тұр мынау жамалдың қызы ғой деді де атын борбайлап үйіне шауып келді аттан түспей айғайға бар. жамал шолпан деп алқынып не болды Жазғанау? ау жайлауды басыңа көтеріп деп үйден жарып шықты шолпаның табылды міне деп қолындағы журналды бұлғап қояды шолпан табылды ма шын ба шын көзінен таныдым дейді күйеуі қайдан таптың деді әйелі жайылымға поштаға келді де бір топ газет журнал тастап кетті ақтарып отырсам көзіме шолпан оттай басылды сен оны танымайсың ғой қалай саған ұқсап ғой сенің жас кезің қазақстан әйелдерін қолына ұстатты журналды алған әйел мұқабадағы қызына қарап қатты қалап жылады төмен жағындағы шолпан ақбергенова деген үлкен жазуға көзі түсіп аңырап қоя берді жиырма жылдан бері іші қатып қалған әйел жайлауды басына көтеріп жоқтауға басты дерсің ақберген атасы мен бебі апатсы жастай қосылған жары майданда жоғалған жомарттың айтып аңырағанда оларда бір аунап тұрған шығар өрістен үлкен ұлы мен үйдегі балалары жақын маңдағы көршілер жиналып қалды жамал зарлап отыр оның жайын түсінуші күйеуі содан жағдайды ұққан көрші қатындар қой жамал өшкеннің жанын өлгеннің тірілген екен жамандық шақырмай енді іздеп тауып ал десті көп замай жамал үлкен ұлы мұратты жолға шықты каспиге келіп сұрастырып жүріп жатағын біліп кеш бата бөлмесіне келіп қызының жанындағы екі қыз жамал кетті деді анасы мен інісін кіргізіп төрге отырғызып қойып ақ көңіл қыздар жаңыл шолпаным мені қалай қарсалар алар екен кемпір шалға тастап кеттің деп Айғайласа қайтем деп уайымдап отырды қыздар да туысымыз деп қойған олар дастархан жайып әуреленіп жатты бір кезде есік ашылып шолпан келді жамал орнынан атып тұрып анасына қарап мұратты да ұшып тұрды Сәмбі сұңғақ бойлы сұлу қыз бота көздерін көзіне қатап табалдырықтан аттаған қалпы тұрып қалды аппақ дидары айдай жарқырайды тәңірбергеннің айтқаны рас екен өзінің жас күні баяғы жомартты Қашық болған кесі. жамалды арғы беттен әкелгенде дидарын бір көру үшін күлді ауыл сабылған енесі марқым келініне көстеді деп орамалының бір шетіне үкі тақ қоятын еді Дүнияй, шолпан мен анаң жамалмын деді бір кезде батылы барып шолпанның тұла бойы сел кететістіп, оны анасы сезді апа мені іздеп таптыңыз ба дегенде жанарының жасына ақ жүзін жуып кетті мұндайды күтпеген анасы есі шығып баласына ұмтылды таптым балапам мен сені сол үйден кеткенімнен бері іздеп келем тек барар жолға қара тікен шыққан еді содан артқа бара алмадым деп қызын бас салды содан бастап анасымен байланысы үзілмеді артынан ерген екінісі бір сіңлісі бар екен олар де хабарласып тұрады Таңыр берген өзі өмірден өткенше өгейлік танытпады жомарттың қызы деген еркелететін айтпақшы сүйікті жарының тұңғышын тауып бергеніне риза болып қазақстан әйелдерінің бас редакторына арнайы барып ризашылығын білдіріп ат мінгізіп кеткен жомарттығы да бар журналдың сол жылғы он екінші санында шолпанның тағдыры мен анасымен табысуы жазылып мұқабасына отбасылық суреттерін басып шыққан болатын шолпан институтты өте жақсы аяқтап ұстаздарының ұсынысымен аспирантураға қалдырылды ғылыми жұмыстарына қатысты мәскеуге жиі барып жүргенде хаким атты татар азаматпен танысты көркем ұшқыш жігіт қыздың көңілін бірден жаудап алып екеуі үйленді жомартымның көзі деп жамал жанын салып тәңір берген, оны қолдап жастарға комсомол тойын жасады жылға толмай жас шыбайлар олды болды есімін архат деп қойды шолпан қанша сіңіп кетейін десе де татар отбасына кірісе алмады шолпанның магистратурасы жайында қалды кішкентай баласы да әлжуаз аурушаң болды оның үстіне жамал маған бер өсіріп берейін дегенде бекер обалы қане оған шолпан көнбеді мен де ана мейірімін көрмей өстім бұл да сондай өссе кейін қайырымсыз болып кетер деп айтқанда жамал өзінің қызын тастап қашқаны есіне түсті хакемнің үйінде болғанда іссапары көп жұмыстан әрдайым өзі айтқандай шаршап келеді үйге келгенде шынжау баланың ауыз жаппай жылағанына қабақ шытады анасы әне дейді екен сол әне еде, сен де сен томдай өскен соң ба балаға қарауды үйге қарауды білмейсің күйеуді татардың әйелдері қатты күтеді сен оны көрмегенсің деп баласының көзінше сөзбен шымши беретін ақыры хамит екеуінің мінезі жараспай ажырасып тынды Бетімдей балапанын бауырына басып жатаханада қалды ұшқыш күйеу алимент те бермей ұшып кете берді ішіп жемін жамал бала шағасымен жеткізіп беріп тұратын ұлы бала бақшаға ілінген соң мектепке мұғалімдікке кірді мектеп директоры адамгершілікті адамзат болып шықты шолпанның білімін ізденіштігін байқап көп ұзамай тәрбиесі бойынша орынбасарлыққа тағайындады тағдырын көрген тепірші көп болса да адамдарға деген мейірімі көп басшыны ұжымда сыйлады өзі қатарластарын дос көріп үлкендерін аға апа тұтып жүріп мектепте беделді ерекше болды архатты да сол мектептің табалдырығын аттады екеуі қол бірге келіп түсте бірге қайтатын архат үйде жалғыз отырудан жалыққанда аулаға шығып балалармен ойнайды үйге нан сүт әкелу соның мойнында болатын екінші сыныпта оқып жүргенде дүкеннен келе жатып көлік қағып кетеді көшедегі жүргіншілер мен көлік иесі жедел жәрдем шақырып ауруханаға жеткізеді бала есін жиғанда анасын сұрап шолпанға хабар береді жайсыз хабарды ести сала құстай ұшқан ана ұлының аяғына гипс салып қойғанда жетеді жалғызының жанында қолмен ұстап отырған ақ халатты абзал жан асыл дәрбек ұлымен танысады бақытсыздық бақта келеді деп орыстар айтпайды ма шолпан мен архат сол жол апаты оқиғасында бақыты басталды аяғының жарақаты ауыр болмаса да керемет дәрігер қамқорлығымен бір айдай арухана төсегіне танылып архат үйге кеткісі келіп апасы да жалғыздықтан баласын сағынып дәрігердің сұрағанына асыл дәрібекұлы толық жазылып шыққаны дұрыс кейін қайталап сыр беріп қалса арты қиын болады деп қорқытты содан шолпан күн сайын ауруханаға барып жүріп баласының емделуші дәрігермен достасып кетеді архат та дәрігерін ерекше жақсы көреді өздері үйге шыққан соң алғыстарын білдіргісі келіп үйге шақырады жеңгеймен келіңіз балаларыңыз болса ерте келіңіз дейді шолпан сонда дәрігер шолпан айналайын біздің үйде жеңгең жоқ біраз жыл болды ол кісі өмірден өткелі дейді балалармен келіңіз дегенде келіншекке балаларым үлкейіп қалды ғой маған ергілер келмейді деп қысқа жауап берді әңгіменің жалғасын тыңдау үшін төмендегі сілтемеге өтіңіздер қазақша контентті қолдап арнама тіркелуді ұмытпаңыздар және де менің каналыма кірген кезде осы жерде плейсти деген бөлім бар осы плейсти бөлімінде өздеріңізге қызықты жаңағы ақпараттарды ала аласыздар мысалы қазақша әңгімелер жинағы бар аудиокітаптар бар нақыл сөздер бар қызықты мәліметтер үйлеріңізге қажетті пайдалы кеңестер бар қазақша рецепттер қолөнер бар осы жерге кіріп өзіңізге қызықты ақпараттарды ала аласыздар мысалы қазақша әңгімелер аудиокітаптарды тыңдағыңыз келсе осы жерге кіріп осылай өзіңізге ұнаған өзіңіздің жасыңызға сай әңгімелерді тыңдай аласыздар барлығы өмірден алынған болған оқиғалар сондықтан менің каналыма тіркеліп қазақша контентті қолдап отырыңыздар жүз мың оқырманға жетейік